трансляция начинает происходить на трамвай, на ваших экранах, и через несколько минут мы начинаем наш матч. Ну, это стартовый матч для Орлана. Сегодня он стартует, и я имею в виду Орлан стартует. Там турнир находится на ваших экранах. Дублировать не буду, все сами видите, кто возглавляет, вовнизу, кто находится внизу. Орлан еще пока не сыграл ни одного матча, поэтому для Орлана сегодня этот матч стартовый. Ну, а Горняк, ну, составы на ваших экранах. Горняк проводит уже третью встречу, для того, что они прибыли из Петропавловска сюда. И для них это уже будет третья встреча, третий матч в сезоне. Ну, Орлан сегодня до барабана дробь, потому что именно сегодня Петропавловский клуб начинает регулярный чемпионат, для него только начинается. Значит, ну, сегодня зрители ждут, конечно, только победы от своей команды, от любимой, поэтому... Ждем сейчас начала матча, прозвучит гимн, и мы начинаем нашу трансляцию. Стартовое бросание. Ну и люди, которые будут слушать сегодняшний матч, Дмитрий Трофимов и Владимир Суслов, главный арбитр. Булат Сергеев и Александр Коврас. Так, стартовый состав. Команды Горняк, Курин, Сёвочкин, Захаров, ну и защитники Катков и Садик. Далее представляет нам сейчас наставников команды. Увидим фамилии. А вот на ваших экранах Сергей Тучник-Струев. Он возглавляет тренерский штаб команды Горняк. Ну и стартовый состав Орлана. Симоненко, Сикста, защитники, Дюкарев, Берец и Парковенко. Тройка нападения. Ну вот и осталось нам еще познакомиться с тренерским штабом. А вот на ваших экранах Дмитрий Катаев, Рамиль Вазитов и Сергей Громов ему помогают в работе. Ну а теперь точно мы соберем все протокольную часть. Ну и самое интересное ждет нас уже вот прямо сейчас, прямо здесь. Итак, борец спорта Буровай принимает сегодня первый матч регулярного чемпионата Орлан против Горняка. Так что барабанная дробь, ну я с удовольствием передаю слово моему коллеге Бакаулет. Слово тебе, какие твои ожидания на этот матч, потому что для Орлана это стартовый матч. Для Горняка уже, они уже, как говорится, разошлись, у них уже два матча они провели, ну и вот, как бы, твои ожидания, твой прогноз. Қайырлы күн, құрметті хоккей жанкүйерлері, бізде бүгін енді алғашқы ойын Қазақстан Про Лигасы хоккейден. Білесіздер, бұл Арланның алғашқы ойын екен. Көкшетау қаласы, Бурабай Арена, кезекті ойынды бірге тамашылайтын боламыз. Я бүгін ертең екі күн қатарынан көкшетаулық хоккей жанкүйерлері үшін өте керемет
кеш болғал тұр, күн болғал тұр, себебі бүгін ертең Рудныйлық Горняк пен Арлан командасы кездесетін болады. Өз стадионда кездеседі, өз жанкүйерлерінің алдында. Әрине, екі команданың да бірін алып, бірін төмендетуге келмейді, бірақ дегенмен қағаз жүзінде бүгінгі ойында әрине алаң иелері фаворит. Көкшетаулықтар биыл өте жақсы құрам жинап алған, Қазақстан кубогінде де айтқан болатынбыз, сөзге тиек еткен болатынбыз. Сондықтан бүгін құрметті жанкүйерлер, сіздерден кешірім сұраймыз. Техникалық ақауларға байланысты кішігірім үзілістер болып қалды. Қайтадан ойынға оралайық. Есеп 1-0. Айтып ауыз жиғанша болған жоқ, көріп отырғандарыңыздай. Ойын
барысында бұл көкшетаулықтардың қағаз жүзінде фаворит екенін айтқан болатынмын, және бұл қағаз жүзінде ғана емес, жалпы іс жүзінде де өздерінің фаворит екенін дәлелдеп жатқанда. Иә, рудныйлық горняк та өте керемет бір әлсіз команда деп айтуға келмейді. Бұл команданы да бұған дейін де қауқарын көріп жүрміз, ойындарын тамашаладық. Қазір мінекей кезекті бір рудныйлықтардың шабуылы. Қайта қақпада Арсений Ахметов өте тамаша қорғануда. Бұл екі команда өз арасында қателеспесем Б тобында кездескен болады. Қазақстан кубогінде сол ойындарда. Ал қазір жігіттер бір бірімен тұтасып қалып жатыр. Бұған жігіттер салып жатқан сияқты. Бұл горнякпен ойында Арлан 4-3 есебімен жеңіске жеткен болатын Қазақстан кубогінде. Содан кейін мінекей енді кездесіп тұр. Және жалпы барлық шанс білетіндей Арлан финалға дейін барған, Хумомен финалда кездесті. Және бір 4-5 сағатқа созылған ойында сол ташкенттік Хумо жеңіске жеткен болатын. Өте тартысты ойын болған еді. Бірнеше овертаймдар көрген болатынбыз. Сонда керемет ойындардан кейін мінекей Арлан жанкүйерлеріне енді оралып жатыр. Жанкүйерлердің көзайымына. Иә, бұнда жолдар болмады, бірақ дегенмен биыл осы Дмитрий Картаев бар күшті Қазақстан Про Лигасын жеңіп алуға салатыны белгілі. Дмитрий Картаевты енді Арланның жанкүйерлері жақсы біледі. Былтырғы жылғы бас бапкер. Иә, сондықтан алыс. Қазір есеп 1-0. Алғашқы голдың авторы Евгений Аксентьюк болған еді. Иә, жанкүйерлердің Аксентьюк деп айқайлаған естідік дауыстарын. Иә, қазір Бурабай аренада өте керемет атмосфера. Кеше екі күн жастар лигасында осы Арланның жастары ойнаған болатын. Оны да сөзге тиек ете кетейік. Өйткені не дегенмен бұл осы Арланның болашағы, яғни. Бірақ өкінішке орай Астана командасына екі ойында да жеңілді. Арлан командасының жанкүйерлері бүгін енді әрине үлкендері Про Лигада Арлан командасы жеңіске жетіп жатыр. Евгений Аксентьюк, оған бас берген Данила Карабан және Эдуард Михайлов. Команданың капитаны Эдгарс Сексна, білесіздер, Сарыарқадан ауысып келген. Қазір биылғы жылы өте тәжірибелі, өте мықты ойыншы Арлан командасының капитаны. Қазір 2 минутта кіші айыппен Захар Захаров горняк командасының сапынан кіші айыппен жазаланды, яғни қуылды. Қазір 5-4 форматта ойын тамашалаймыз. Бұл әрине жығылғанның үстіне жұдырық дейме, бұндайда қалай айтады. Онсыз да 1-0 есебімен жеңіліп жатқан командаға, онсыз да ұтылып жатқан командаға қазір қиынға түсетіні белгілі. Бірақ дегенмен рудныйлықтарға сенеміз. Қорғаныста өте тамаша ойнайтын команда. Қорғаныстан қарымта шабуылға иек артады. Бір жүйелі шабуыл жасап шайбамен бас алмасып алтын соққы жасап жүретін команда емес горняк командасы. Бас бапкері Сергей Неструев биылғы маусымда жігіттерді қалайда плей-оффқа шығару керек басты міндет, оны біледі. Сондықтан соған тырысып жатыр. Жалпы енді осы Пролиганың жанкүйерлері болатын болса, бұрыннан ұзақтан бері келе жатқан биылғы жылғы құрам кез келген команданың өте жақсы жасақталған. Бір әлсіз команданы мынау биыл аутсайдер деп айтуға келмейді. Барлық команда өте жақсы жинақталып алған. Биыл енді осы жылғы маусым өте қызықты, тартысты өтетініне біз кәміл сенімдіміз. Енді мен нақты айта аламын. Алыстан қақпаға өте тамаша соққы, дегенмен қақпадан биік кетті. Қақпада Владислав Дурек тұрған, айта кетейік. Горняк сапынан одан бөлек Илья Игай бар, өте жас қақпашы. Екеуі де енді жастар, бір айтарлықтай тәжірибелі деуге келмейді. Бірақ дегенмен Владислав Дурек 20 жаста, нағыз өзін көрсететін, нағыз өзін дәлелдейтін бабында
тұрған сәті. Қазір 10 секундтан кейін Гарне қайтадан 5 ойыншыға оралатын болады. Яғни 5-5 форматында ойында башылаймыз. Алыстан көкшілақ бойынан соқ жасауға болады. Дегенмен арғы борттың жанына қарай асырылған бас. Әлі де осы Дмитрий Гренц. Қазір Арлан командасының шабуын жалғастыруда. Арғы борттың жанын жағалап Эдгар Сексна шайбаны алғырады. Тамаша, баскетбол, жоқ, Евгений Аксентюк екен. Дубль автор атанып отыр. Евгений Аксентюк. Бүгін екінші голын салды. Деген. Өте тамаша бастама. Көкшетаулықтар үшін. Жанкүйерлерді, Бурабай арайнадағы жанкүйерлерді бір қуанышқа бөлеп жатқаны белгілі. Ал енді қазір әрине, Сергей Неструевтің шәкірттігіне кіреген жасау керек. Бұлай жалғаса беретін болса, көкшетаулықтар басымдыққа ие болса, қазір қатқан етіп тастау мүмкін. Жігіттер жиналу керек. Мүмкін қорғанысқа көбірек көңіл бөлуге айтады өзі. Ең мықты қорғаныс бұл шабуыл деп. Шабуылға да шығып көру керек шығар. Бұл қорғанысқа. Әзірге мен осы Артений Ахметов күзеткен қақпаға соққы жасаған көрмедім. Неге екені белгісіз, әзірге Горняк командасы соққы жасауға асықпайды. Ал Арлан командасының сапында Роман Шефер бар. Бұл кетте ғана Астанамен өткен жастар лигасында бірінші ойында қақпасын күзеткен болатын. Қазір Дмитрий Катаев бұл жігітті өзінің командасына қосып алған екен. Тәжірибе жинау керек. 20 жастағы жас қақпашы, оған тәжірибе керек. Сонда осылай үлкен ойындарға алып келіп жатады. Алыстан қақпаға қарай, тағы да кезекті бір мәрте соққы болжалы Эдуард Михайлов болатын. Эдуард Михайловтың соққысы қақпаға дармай қалды. Қазір Бергі Бортың жанындағы шайбаға талас, қақтығы, стресс, итеріс. Бірақ дегенмен сол бір сәттен Горняк командасының жігіттері жеңіске жетіп отыр, жеңімпаз болып отыр. Шайбамен алға шықты. Шайбаға талас кезінде жеңіске жетті, мен ойында жеңіске жету. Бұл екеуі екі түрлі сондықтан жігіттер Горняк мінекен соққы жасауға болады қақпаның жанында. Денис Бурев. Соққы жасауға барынша тырысқан, бірақ дегенмен соққысы сәтті болмады. Александр Куршук шайба артқа қайтарып берді. Алыстан қақпаға соққы. Шайба қазір Арсений Ахметовтен алысқа ұзамай жатыр. Енді-енді міне рудныйлық жігіттер жаймендеп шайбаны қақпаға бақыттай бастады. Қарсыластың әйтпесе бағанадан соққы көрмедік деп айтып отырған едім. Құрметті жанкүйерлер, құрметті көрермендер, құрметті Арлан және Горняк командасының жанкүйерлері, YouTube каналымыздың тұрақты көрермендері, комментарияға жазып отырыңыздар. Биылғы маусымда кім чемпион болады, қайсыңыз қай қаладан жанкүйер болдыңыздар, қай команданың жанкүйерлері, оны жаза отырыңыздар. Біз де оқи отырайық, қарай отырайық, кім қай команданың жанкүйерінің көп екені. Қазір бізде шағын жарнамалық үзіліс болу керек, егер қателеспесем. Шағын жарнамалық үзіліс, одан кейін қайта оралатын боламыз. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Алло,
идет спортивного комплекса «Барабай». Продолжаем соревновательные матчи между «Арланом» и «Горняком». И вот такое у нас быстрое начало. За 10 минут первого периода уже мы увидели две заброшенные шайбы. И даже по этим минутам видно, что «Арлан» очень серьезно настроен на эту борьбу. И для него это сегодня стартовый матч в регулярном чемпионате. Но и вот Евгений Аксентьевич. Но здесь прозвучал свисток. Так, арбитр показывает блокировка. Ну, пока не понял, в каком эпизоде. Там несколько отвлеклись мы в другую сторону. И Галимов отправляется на скамейку. Получает он 2 минуты за блокировку. И Арлан сейчас имеет еще одну возможность поиграть в большинстве. Ну, по жесту наставника команды Изрудного Сергей Витальевич, видимо, не понимает, что там было. Но я, честно говоря, не готов сказать, что не так, потому что не видел я момента. Но так или иначе, игрок Арлана ушел в раздевалку. Что-то держался за лицо и, видимо, что-то какое-то повреждение получил. И вижу, что и врач команды тоже отправился в раздевалку. Видимо, где-то использовали не камеры эпизод, и что-то там произошло. Смотрим вбрасывание. Итак, вбрасывание состоялось. Выходит шайба из зоны. Бордолец, передам слово тебе. Арғарай ойынды жалғастырайық, құрметті жанкерлер, құрметті көрермендер. Я, біз көріп отырмыз, комментарийде оқып отырмыз. Өкінші көрі, техникалық ақауларға байланысты кешірім сұраймыз барлықтарымыздан. Қазір алдағы уақытта барлығы жақсарады деген ойындамыз. Әзірге бірінші кезеңнің алғашқы 10 минуты өтті. Есеп 2-0. Сол Евгений Аксентьевтің алған 2 голдың арқасында қазір мінекей Арлан командасы жеңіске жетіп жатқанын көріп отырмыз. Алыстан жалғыз өзі ортаға ойыса келіп соққы жасап көрген, бірақ шайба қақпаға дармады. Қазір Владислав Дүрек үзеткен қақпаға жетпеді. Қазір бас төреші шайбаны ойынға қосатын болады. Шайбаға талас Горняк және Арлан командасының арасында кім шығады екен шайбаға таласуға? Елгі маусымда Дмитрий Катаевтың құрамында бір мін жоқ. Шабулды да болсын, қорғансыда да болсын, жігіттер өте мұқты. Мінекей алғарай шайбаныға асыр жүйері керек. Горняк командасына қазір өткені 5-4 форматында ойын өтіп жатыр. Арлан командасы бір ойыншыға артық, егер қателеспесем. Сондықтан осы бір сәтте шайбаны қақпаға жіберіп алмас үшін осылай алысқа асырып жіберу керек. Эхоның дауысы кетті, бірақ түсініксіз деп жатыр. Енді мүмкін жанкүйерлерге кішкене арасында қазақшада түсініп бастау керек шығар. Бергі борттың жанында шайбаға талас. Арлан командасы толықтай ойынды өз қолына алған. Қазір Владислав Нуректің қақпасының жанында қайта-қайта шабуылдың үстіне шабуылды өте түсуде. Көкшетаулықтар, көкшетаулық қасқырлар, көкшетаулық арландар алыстан қақпаға тағы да соққы жасап көрген. Бірақ бұл жолы Иван Степаненконың соққысы қақпаға жете қоймады. Жолда қорғаныстағы шайбаның қазір төреші ойынды шағын жарнамалық үзілді. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес.
сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Ойынды ары қарай жалғастырамыз және құрметті жанкүйерлер сіздердің естеріңізге сала кетейін. Қазақстан хоккейден Қазақстан чемпионатының бас демеушісі 1xbet компаниясы екенін ары қарай ойынды жалғастырайық. Өте тамаша. Өте тамаша тартысты ойын болып жатқанына көз жеткізіп отырмыз. Қазір қақпаның артында шайбаға талас. Горняк командасы жаймен деп қорғаныстан шыға бастады. Бағанадан қорғаныстан ойнауға мәжбүр болған. Оның себебін де көріп отырмыз. Өйткені қараңыздар, екі рет ойыншысы қуылып кетті, үш рет қуылып кетті ғой деймін тіпті. Осындай бір сәттерде 5-4 форматында қалған кезде өте қиын. Сондықтан жігіттерге шабуылға шығу мүмкін емес. Сондықтан осылайша жиі Арлан командасының сапында мысалы былтырғы жылдан бері өзім осы Арланның ойындарын қазақ тілінде жүргізіп жүргендіктен құрамының біраз өзгеріп кеткен байқап отырмын. Сарыарқадан келді ойыншылар, кейбір ойыншылар көпсін осы Сарыарқадан алып алды ғой деймін, қателеспесем. Осы қарағандылық командада кішігірім жағдайлар болып қойған, сондықтан көп құрамы басқа командаларға ауысып кеткен болатын. Қазір тағы да шайбаға талас. Арлан командасының сапына Дмитрий Кренцтің келіп отқан көріп отырмыз. Ал Анатолий Шишов Рудный Горняк сапынан. Қазір Арлан командасы шабуылда және қақпаға өте тамаша соққы жасауға мүмкіндік бар. Эдуард Михайлов. Әзірге Горняктың қорғанысы сыр бере қояр емес. Арғы борттың жанына қарай осылай алыстан жиі бас алмасып Горняктың тас қамал қорғанысын бұзбаса, Тайлы тұяқмен қорғанысқа көшкендіктен бұзып өту өте қиынға соғып жатыр қазір көкшетаулықтарға. Эдуард Михайлов назарларыңызда. Эдуард Михайлов бұл негізі қорғаныста ойнайтын хоккейші, яғни қорғаушы. Бірақ керекті жерде соққы жасап та пас та беріп жатады. Сондықтан Эдуард Михайловтан сескенген жөн болар Горняк командасының ойыншыларына. Тағы бір кезекті соққы, бірақ қақпаға жетпеді. Бізге енді кейбір сәттерде ойыншылар дұрыс көрінбейді. Құрметті жанкүйерлер, сіздерді естеріңізге сала кетейін, себебі сіздер көріп отқан сіздер көріп отырғандай біз көре алмай қалып жатамыз кейбір сәттерде. Сондықтан ол ішінде егер ойыншылардан қателес кетіп жатсақ, алдын ала кешірім сұраймыз, түсін түстеп атын атай алмасақ. Эдгар Секснапул алыстан қақпаға соққы жасаған, көк жолақтың бойынан арғы бортқа қарай асырды. Ол жақта қазір Иван Степаненко бар. Алға қарай пас, шайба мен қақпаның артында алға қарай асырып жіберу керек. Енді қазір Дмитрий Васильевқа, өйткені 2-1-де Арлан командасының ойыншысы оны қыспақ қалуда. Егер бір қателік сол бір сәтте қателік бой алдыратын болса, онда есеп 3-0-ге жалғасып кетуі мүмкін. Ойынның бірінші кезеңінің аяқталуына бар болғаны 4 минуттай уақыт қалды. Есеп болса 2-0, сол Евгений Аксентюктің 2 голының арқасында қазір көкшетаулықтар алда. Назарларыңызда Дмитрий Катаев, қараңыздаршы. Ешбір сыр бермейді, салқынғанды.
командасына сенімді. Қызуғандылыққа салынбайды. Я, команда өте мықты құрам. Көзіміз өтіп кетпесін етті. Арлан командасының құрамына. Биылғы жылы енді өз ойым бұл команда міндетті түрде чемпиондыққа таласады. Егер биыл чемпион болмаса Арлан командасы, екінші, үшінші орын менің ойымша көкшетаулықтарға бұл аздық етеді. Құрам өте жақсы. Биылғы жылды осы чемпион болу үшін арналғандай, оның өзін кеше кубоктағы қарқынына байқауға болады. Сондықтан бұл командадан тіпті екінші, үшінші орын бұл маусымды ақтамаған ол есептеледі деп ойлаймын. Өзім ойым, енді жанкүйерлер сіздер қалай ойлайсыздар, оны да жаза отырыңыздар. Қазір Владислав Нурек шайбаны өзі командаластан әкеліп беруге мәжбүр. Жылдам енді ең болмағанда бірінші кезең аяқталам дегенше бір гол салып алуға тырысады. 5-4 форматында Горняк бір ойыншыға артық. Владислав Нурек сондықтан да қазір шайбаны Валерий Садиковқа әкеліп берген көріп отырсыздар. Бергі Бортынжаннан ары қарай тамаша пас Айдар Галимов. Қақпаның жанында өте қауіпті. Қазір Арлан командасы шайбаны шығарып үлгерді. Тағы да шайбаны көрмей қалды, бірақ дегенмен әлде болсын Александр Ханжин бергі борттың жанына қарай. Бұл жерде Аскар Юльбарисов бар. Өз соққы жасауға болады Юльбарисовқа, және соққыны жасады да, соққы жасауға мүмкіндік беріп тұр. Юльбарисов. Қараңыздар шыққандай тамаша, бірақ дегенмен Арсений Ахметовтен айласын асыралмады. Ахметов те қақпада Арлан командасының қақпасында бекерден бекер тұрған жоқ. Жасы 24-те Арсений Ахметов. Соның ұсынысына қарамай өте тәжірибелі. Алсан қақпаға тағы да соққы. Қазір 5-4 форматында Сергей Невстроевтің шәкірттері бір ойыншыға артық ойнап жатқандықтан барынша гол салып алуға тырысып бағып жатыр. Дегенмен осы бір мүмкіншілікті сәтті пайдаланылмай жатқан жай бар. Арғы бұрттан арасында бас әлінде шайбаны оңтүстік қаласында қазір онымен ойнаған айтқан бесіңес форматты ораламыз қазір бетпей тамаша бұлтырдық. Ох-ох-о! Қандай гол құлады. Александр Кушкук. Арсений Ахметов. Шайбаны оңды солды тосып жатыр. Ешбір мүмкіндік бермеуде. Өз қақпасын дін аман сақтап қалуға, ешбір гол өткізбей сақтап қалуға дайын қазір Арсений Ахметов. Дәл осылай ойынды жалғастыра беретін болса, онда Ахметовтың қақпасына қалай гол салу керекін білмеймін. Мен айта алмаймын. Оны енді Сергей Невстроев қазір шәкірттеріне екінші кезеңде, бірінші кезең арасындағы үзілісте айта жатар. Ал оған менің басым жетіп отырған жоқ. Арғы бортты жанына қарай асырылған пас Арлан сөлде болсын ойынды қарсыласқа беріп қойғандай қонақтарға, қорғаныста ойнауды қарымта шабуылға шығып көруді жөн деп санайтын сияқты. Өйткені соңғы бір 3-4 минут болды ойынды тек қана Горняк шабуылдауда. Қақпаның жанында тамаша пас, және есепті 3-0 қылуға болады ғой. Болады. Әрине оны Дмитрий Преснов голға айналдыра алса, Дмитрий Нуректің қақпасына гол салуға асықпады. Қазір шайбаға талас тағы да. Соңғы бір 50 секунд уақыт қалды. Ал Арлан командасының жанкүйерлері, Бурабай аренадағы жанкүйерлер гол сұрауда. Шайба деп айқайлап жатқан естіп отырмыз. Эдгар Секс нама. Бұл жоқ, бұл Дмитрий Гренц қой, дейме?
Эдуард Михайлов. Кешірім сұрай. Алыстан қақпа соққы бағыттап көрген. Дегенмен соққысы қақпаға дармады. Бергбортын жанына қарай тамаша. Қарымта шабуылға шығуға болады. Қарымта шабуылға шығуға болады. Және тамаша пас. Денис Куреев. Бірақ дегенмен... Қазір ойында екінші кезеңде жалғастыратын боламыз. Есеп 2-0. Арлан командасы алда. Көкшетау жанкүйерлердің қуанышына орай Евгений Аксентьюк екі шайба салған болатын, екі гол салған болатын. Сол Аксентьюктің дубльінің арқасында қазір Арлан командасы жеңіске жетіп жатыр. Дмитрий Катаев қазір бұндай есепке бәрібір де көңіл толмайды. Оны талай мәрте көрген болатынбыз. Ол шәкірттеріне тағы да оның үстіне жақсы ойнауды сұрайды, талап етеді, көп нәрсені талап ететін бас бапкер. Ал Сергей Нестроев болса қазір шәкірттеріне енді қалайда осы Арсений Ахмет күзеткен қақпаға кемі бір гол салуды жақсылап түсіндіретін шығар. Құрметті жанкүйерлер, құрметті көрермендер, алысқа ұзап кетпеңіздер. Шағын үзілістен кейін екінші кезеңді сіз біз болып бірге тамашалайтын боламыз. Әзірге бізде шағын үзіліс, және үзілістің алдында естеріңізге сала кетейін, Адин Эксперт компаниясы көрсетілімінің бас демеушісі хоккейді қара спорт эмоцияларының бас демеушісімен сүйікті командаларды қолына деп айтқым келеді. Шағын үзілістен кейін ойынды жалғастырамыз. Проверка звука. Спорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport.
Спорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборн, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport. Ну вот, мы с вами еще раз посмотрели самые яркие моменты первого периода, но и ознакомимся с цифрами статистики. По броскам створ 19 против 9, Орлан перебросал, на 10 бросков больше совершил. По выигранным бросаниям также цифры говорят в пользу Орлана, 11 против 7. Ну и по штрафным минутам цифры следующие: единожды удалился Орлан и 4 минуты выписано было Горняку. Так что вот такие у нас цифры, вот такая статистика, и мы ждем начала второго периода. Первый период у нас очень такой активный получился. Безусловно, Орлан горит желанием порадовать своих болельщиков, потому что это стартовый матч сезона для Кокшетауского клуба. И вот сегодня ребята прям с места так начали и очень рьяно. Но и две шайбы, заброшенные Евгением Аксентьюком, подтверждают, что самый серьезный настрой у Кокшетауского Орлана. И я думаю, что в таком же темпе игра у нас и продолжится. Так что у нас все готово к началу второго периода. Ждем мы. Команды уже вышли на лед. И сейчас будет произведено стартовое вбрасывание во втором периоде. Конечно, какие-то слова были сказаны в раздевалке. Ну, в первую очередь, наверное, больше, наверное, разбор полетов, как говорится, раздевалки Горняка. Потому что были моменты, вот в конце периода мы видели несколько таких очень ярких эпизодов, где, ну, просто чудом, как там Багдаулет тоже восклицал, что чудом там шайба не оказалась там в воротах. Там два эпизода подряд было, когда просто, казалось бы, подставь клюшку, и она оказывается в воротах. Но вот чего-то не хватило Горняку.
И в этих эпизодах они не смогли отличиться. Но есть еще время, игрового времени еще очень много. Впереди нас еще предстоит смотреть 40 минут этой игры. И я думаю, что в таком же темпе игра у нас и продолжится. Так что, ну и болельщики, конечно, молодцы. Сегодня очень шумно. Сейчас проводилась акция здесь на арене Дворца спорта. Банк «Центр Кредит» празднует свой юбилей и вот поздравляет болельщиков совместно с хоккейным клубом. Итак, в атаке сейчас были Горняк. Попытался Захаров бросить по воротам, но там шайба отправилась уже за пределы зоны. Но сейчас хорошая передача. Ханжин отдавал. Осталась шайба в зоне. В среднюю выводит Орлан. И вот тут перехват. И может получиться контратака. Юл Борисов отдал передачу. И Куршук здорово бросал. Но там заблокировали этот бросок. И шайба до ворот так и не дошла. Хорошая передача. Будет ли продолжение? Но вот можно отсюда. Юл Борисов оставление. Галимов получает шайбу. Ну и тут он в борьбе шайбу теряет. Орлан пытается отобрать шайбу. Юл Борисов и так из борьбы все-таки сподобился отдать передачу. Ну и вот тут Аксентюк рвется. Почему бы и нет? Две шайбы уже на его счету в этом матче. Ну и хочется еще Евгению. Вот тут сейчас наброс в сторону ворот. Поборолся там Карабань. Шайба у Горняка. Галимов зашел в зону. А дальше, ну вот такую аккуратную передачу отдавал в направлении партнера, но там рикошет случился, шайба не доходит до адресата. Ну и удаление у нас сейчас будет в составе Орлана. И кто же нас там нарушал правила? Вот сейчас только Аксентюк отправляется на 2 минуты штрафной бокс. Так что вот сейчас у Горняка есть хорошая возможность поиграть в большинстве. Посмотрим, что придумают подопечные Сергея Владимировича. Сергея Викторовича, прошу прощения. Так, выходит шайба за пределы зоны. Приходится возвращаться назад. Ну, вот такая сильная передача шла, не справился игрок. Ну, вот очередная попытка завести шайбу в зону. Ну, да, шайба в зоне оказалась, но вот контроля над ней пока у Горняка нет. Ну, вот сейчас, может быть, получится установить контроль. Шишов получает обратную передачу. Поднимает на синюю. Здесь Щекин. Ну, вот так треугольником стали, разыгрывали между собой, ну и в конечном итоге шайбу потеряли. Тает драгоценное время. Ну, есть еще возможность поиграть в зоне соперника. Но здесь сейчас Чапаров шайбу забирает. Отдавал он там шайбу за ворота. Ну, здесь даже больше не пас, а потянуть время на... Сейчас Орлан играет в меньшинстве, поэтому нужно так аккуратно постараться сыграть. 48 секунд еще большинства у Горняка. Хороший наброс здесь за воротами Садиков. Ну и пока сейчас до Каткова доходит шайба. И Александр бросал по воротам. Но здесь забирает Арсений Ахметов шайбу в свои объятия. Посмотрим мы сейчас еще одно вбрасывание. Но сейчас пока проводит смену команды. 34 секунды еще до выхода Аксентюка. Семочки на точке. Ну и Гренц оппонировал ему. Возвращается шайба в зону Горняка. И нужно сейчас доставлять шайбу в зону. Получилось это сделать. Неудобная передача, так Каткову пришлось уже ногой подыгрывать. Так по-футбольному
Хороший наброс и бросок был хорош, но вот в створ не попадает. Линейный, и тем временем уже в полном составе Орлан играет. Так что уже дальше у нас игра продолжится в формате 5 на 5. Ну вот 4 минуты ровно уже команды сыграли. Ну вот пока, вот по эти 4 минуты, темп несколько подутих. Ну, я не знаю, там с чем связано, но пока вот, может быть, аккуратно до команды начали второй период. Итак, смену провели команды обе. И смотрим вбрасывание в зоне у ворот Владислава Нурека. Так, тщательно линейный арбитр расставляет игроков. Ну вот состоялось сбрасывание, ну и на нем Горняк вышел победителем. Заброс шайбы в зону Орлана. Карабань перехватил передачу. Ну вот максимум, что удалось, чего удалось добиться, так это вывести шайбу за пределы зоны. Но вот сейчас есть шанс у Горняка. И какой классный момент был. Но Юл Борисов, браво, браво. Вот прям за эту активность, за вот такой вот дриблинг здесь браво. Действительно молодец. Здорово действовал, так индивидуальное мастерство проявил. И так довольно опасно он бросал по воротам. И еще одно вбрасывание сейчас посмотрим. Галимов занимает место на точке вбрасывания. И Чапаров ему будет оппонировать. Но Чапаров все-таки отыгрывает шайбу в свою сторону. Не сразу, но все-таки шайба оказалась под контролем Орлана. Павленко отдавал передачу. Там на левом фланге Буяльский. Павленко поборолся за воротами. Буяльский. И будет ли бросок? Ну, так, замахнулся, но там защитники здорово сыграли Горняка и не дали прям бросить по воротам. И Павленко, мощный замах, но не получается бросок. Шайба все равно остается в зоне. И вот тут может выход получиться справа фланга. Там заходил в зону Денис Катов. Вырывался, даже так можно сказать. И Сиксна. С левого фланга атака. Преснов. Но брос хороший. Близко был к воротам. Здесь Иван Курдин там был перед воротами. Но нужно выводить шайбу из своей зоны Горняку. Но вот сейчас удалось это сделать. С правого фланга Кротов. Ну и здесь Орлан шайбу перехватывает. Нет, пока борьба. Сиксна. Но его здесь поход в зону соперника. Михайлов попытался обыграть. И так не совсем уверенно. Переходит шайба снова на правый фланг. Михайлов закрывает зону. Гиукарев запускает шайбу за лицевую. Там Гренц. И наброс хорош. Хорош бросок. Железнов там бросал от синей линии. Кружит Орлан. Железнов. Нет, попадает в ноги сопернику. И вот успевает первым же вернуться назад. Браво, Олег. Сейчас здорово отыграл и в атаке поучаствовал. Ну и первым успел вернуться в свою зону. Ну вот такой бросок, не сильный. Реклама у нас, давайте прервемся. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар. Дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін.
Официальный партнер Пролигасы, букмекерская компания 1xbet. 1xbet — спонсор спортивных эмоций. Матч Орлан-Горняк мы с вами наблюдаем. Ну и к этому моменту две шайбы уже заброшено. Авторство Евгения Аксентюка. Ну, это событие первого периода, пока второй период у нас близится к своему экватору, и в нем нет пока заброшенных шайб. Но много борьбы, много борьбы. На хороших скоростях команды проводят эту встречу. Но вообще игры между Орланом и Горняком — это такая большая-большая история. Дебютный для Орлана год, сезон 2009-2010 год. Для любителей, кто внимательно следит за хоккеем Казахстана, то помнят этот памятный год, когда Орлан только дебютировал. И в том сезоне именно Горняк не позволил Орлану добраться до плей-офф. И вот Орлан в первом своем дебютном сезоне не принимал участие в финальной части чемпионата. Ну и дальше в последующие годы всегда было такое принципиальное противостояние между этими командами. И болельщики Рудного и болельщики Кокштау, конечно, помнят эту всю историю. И такой неуступчивый соперник Горняк, такая крепкая, зубастая команда. Всегда команда, играющая до самого конца, до финальной сирены. И вот с такими соперниками нужно быть всегда начеку и в любой момент ждать неприятности. Но пока вот в этом матче пока он уступает Горняк. Но времени еще на самом деле много. Так что никаких мы выводов не делаем. Смотрим, наблюдаем. Галимов сейчас врывается в зону, переводит шайбу на противоположный фланг. Здесь Юл Борисов. Сегодня он очень активен. Но будет ли продолжение? Ханжин, нет, не выпускает шайбу. Хороший бросок, там буквально в сантиметрах шайба прошла от штанги. Юл Борисов не решился на бросок. Ищет передачу. Куршук. Борисов такой верхом стал, наносил бросок он. И Орлан перехватывает шайбу. Буяльский по левому флангу отправлял ее в зону соперника. Здесь Павленко. Но он пока единственный из хоккеистов Орлана. Но только сейчас Преснов подоспел. Остальные на смену поехали. Ну и вот сейчас нужно прижимать шайбу. И Волков. Чудом шайба в воротах не оказалась. Хороший такой навал на ворота. Волков бросает и в Ханжина попадает. Такой навал на ворота Владислава Нурека. Продолжает атаку Орлан. И классно! Классно! Иван Курди. Шикарный бросок. И просто чудесное попадание в ближнюю девятку. Просто красотища. И мы сейчас еще раз насладимся и посмотрим, как все это было. Но вот такие моменты украшают вот эту игру, хоккей. Ради таких моментов стоит смотреть, наслаждаться. Давайте еще раз посмотрим. Да, вот с этой точки, и вот если с центральной камеры нам покажут, то это вот с другой стороны нам показали. Да, шикарный бросок. Классное завершение атаки. Иван Курдин оформляет первую шайбу за Орлан. Это новичок Орлана. Он только вот буквально недавно присоединился к клубу. И, в общем, ну, вот сразу вот такой вот дебют, да, в первом же матче. И отличился. Но первый матч для Орлана. И в его случае первый матч за Орлан. Потому что я почему так говорю? Потому что до этого был Кубок Казахстана. Ну что, 11 минут еще играть до завершения второго периода. Ну и я передам слово Багдаулету. Вот, Багдаулет, ну, видел ты момент заброшенной шайбы. Как тебе эта атака? Я есеп 3-0. Қазір көкшетаулықтардың байдасына өте бір қызық ойын болып жатыр. Дегенмен Горняк осы уақытқа дейін, егер
Арсений Ахметов болмағанда мүмкін бір гол салып кетермеді. Я, мүмкіндіктері болды. Жалпы, енді Корнек осыған дейін алғашқы ойындарын өткізіп үлгерді. Қателеспесем, Құлагерге қарсы. Екі ойынның екеуінде де жеңіске жеткен болады. Сырт алаңда, Құлагердің алаңында. 1-2 есемен алғашқы ойын жеңсе, екінші ойында Булиттің арқасында 2-3 есемен жеңіске жеткен болады. Сондықтан бұл командада қазір 4 ұпай бар. Бұл олардың 3-ші ойыны. Бірақ дегенмен Арланға қарсы әзірге ештеңе жасай алмауды. Қараңыздаршы, тағы да керемет мүмкіндік, бірақ бұл жолы да Арсений Ахметовтың қақпасынан сыңлау таба алмады. Айтпегенде есеп айырмашылық қысқартатын мүмкіндік қой осындай сәттер. Тағы да қазір Горняк командасының қауіпті аймағында қақпасының жанында Лихотников жүр. Бағанадан көрінбей жүрген Артем Лихотников, былтырғы жылғы осы Арлан командасының капитаны, нағыз лидер деп айтатын ойыншы, команданы біраз мәрте қиын сәттерде алып шыққан болатын. Оны кеше Қазақстан кубогында да көрген болатынбыз. Артқа қарай пас, алыстан соққы жасауға болады осы бір сәтте. Иә, Лихотников жайлы кейінде айта жатармыз. Қазір мінекей тамаша шабуылдың куәсі болып отырмыз. Артқа қарай пас, тағы да көкжолақ бойынан тамаша соққы жасауға болады. Иван Степаненко соққы жасаған, бірақ әлі де болсын қақпаға дармай жатыр. Қазір ойыншы ауысып алды. Семен Буйван шығып отыр қақпаға қарай. Арсений Ахметов. Қазір егер ойын осылай жалғаса беретін болса, тіпті Роман Шеферді де көріп қалатын шығармыз. Дмитрий Катаев оған мүмкіндік беруі мүмкін. Қазір кезекті бір шабуыл аяқталып отыр. Және енді Пролиганың көрермендері болса, жанкүйерлері болса, бұдан да басқа ойындар өтіп жатыр. Мысалы, Қарағандыда Сарыарқа мен Номад кездесіп жатыр. Әзірге 1-3 есемен астаналықтардың жеңіске жетіп жатқан айта кетейік. Және осы ойынның жалғасы ертең дәл осы Бурабай аренада, дәл осы уақытта, яғни Астана уақытымен сағат 19:00 кешкі 7:00 екінші ойыны, жауапты ойын өтеді. Сондықтан құрметті жанкүйерлер, YouTube каналымыздан бүгінгі ойынға үлгермей қалдым деп отырған Көкшетау Қарланның жанкүйерлері болса, Көкшетау қаласында Горняк командасының жанкүйерлері болса, онда Бурабай аренаға келіңіздер. Қараңыздаршы, қандай керемет атмосфера, иә. Тағы да кезекті шабуыл, сол шабуылды ұйымдастырып жүрген Семен Буйван, бірақ бұл жолы төреші тоқтатты. Иә, қазір екі командада ойыншылар ауысып алады. Ойын одан кейін жалғастыра бере жатамыз. Және осы бір үзілісті пайдаланды, достар, естеріңізге сала кетейін. Егер хоккейден басқа спорт түрлерін ұнататын болсаңыз, онда көрсетінің бас демеушісі Адин Эксперт компаниясының сайтына өтіңіз. Өз фаворитіңізді бізбен бірге қолдаңыз. Арғы борттың жанына қарай асырылған Александр Кушоктың басы және кезекті бір шабуыл жасап көруге болады. Валерий Садиков бұл жерде жүрген, бірақ әлі де болсын қақпаға гол ене қоятын түрі жоқ. Бір көкшетаулықтар айтарлықтай қауіпті өте жақсы қорғанып жатыр деуге келмейді. Мүмкіндік беріп жатыр рудныйлықтарға, бірақ қонақтарға мүмкіндік беріп жатыр, бірақ дегенмен өз мүмкіндіктерін пайдалана алып жатқан жоқ. Және есеп 4-0. Есеп 4-0. Кезекті гол бұл жолы көзге түскен Владислав Дюкеров. Өте керемет, өте тамаша. Керек қажетті жерден табыла білді. Қарымта шабуылда. Рудныйлық Горняк қонақтар ойын бойы шабуыл жасай береді. Бірақ Арланның осындай бір қауіпті өткір шабуылы голға айналып кетіп жатыр. Ол қараңыздаршы, жалғыз өзі алып келген. Және сол Владислав Нуректің оң қапталына 9-лыққа асыра салды шайбаны. Есеп 4-0. Екінші кезең әзірге алды, әлі үшінші кезең бар. Қазір Сергей Невстроевтің қандай жағдайда, қандай көңіл күйде екенін тіпті дүп басып айту өте қиын. Тағы да ортадан шайбаға талас. Қазір Эдгар Сиксна шайбан алғары асырып көреді. 5-гол салуға
жақын. Ал біз қазір комментарийге бір көз жүгіртіп өтетін болсақ. 5-0 дейді. Арлан алға дейді. 4-0 дейді. Я, комментарийде жанкүйерлеріміз өте белсенді болып жатыр екен. Құрметті жанкүйерлер, жазып отырыңыздар. Оқи отырамыз, қарап отырамыз. Осы бір ойынға алып қосарларыңыз болса, бөлісіп отырыңыздар, белсенді болыңыздар. Мінекей, тағы да кезекті Арлан командасының шабуылы. Қазір төреші ойын тоқтатты. Я, ойын тәртіп бұзылды ма бұл жерде? Деген сұрақ қой. Мұзда Дмитрий Гренц жатыр. Я, оған қарсы ойын тәртіп бұзылды. Аяқтан шалып құлатқан үшін қазір Сергей Лазарев. Я, Сергей Лазарев. Бұл әнші емес, бұл хоккейші. Я, енді Сергей Лазарев дейтін әнші бар емес па? Қазір қарсыласты шалып құлатқан үшін 2 минутқа кіші айыппен жазаланды. Осы бір 93-ші номердегі Горняк командасының қорғаушысы Сергей Лазарев. Сондықтан қазір 5-4 форматында ойын тамашалаймыз. Арлан командасының пайдасына. Ал бізде шағын жарнамалық үзіліс. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Минуты нам наблюдать еще за этим поединком. Ну что, смотрим. Смотрим вбрасывание. Выходит шайба из зоны. Очередная атака Арлана. Перевод шайбы на правый фланг Гренц. Сиксна. Запускает шайбу вглубь зоны. Гренц. Сиксна. Снова Гренц. И так набрасывал он там на пятаке был Лихотников. Успевает Гренц закрыть зону. Переводит налево. И здесь Аксентьюк. Далековато отпускает шайбу. Гренц. Снова на Аксентьюка. Сиксна. Мощно заряжает. И шайба ворота. 5-0. Но здесь уже попахивает разгромом, потому что, ну, разошелся Арлан. Первая половина второго периода так ни шатка, ни валка, да, но так как-то осторожно начали. Но вот уже дальше концовочка просто шикарная у Арлана. Ну, как концовка? Еще есть время. Еще время, и вот так вот развивается у нас событие. Ну и пятая шайба у нас. Так, ну, пояснение, какие там арбитр подъехал к скамейке команды Горняк. Видимо, какие-то пояснения там нужно сделать. Пока объясняется там с главным тренером. Так, ну теперь пояснение нужно делать еще и на скамеечке Арлана. Ну, не знаю, я вот так могу предполагать, и по какому поводу там, может быть, да, все, приглашает на лед и показывает, что, ну, вот сейчас еще раз смотрим атаку, где Дюкарев ставил точку. Это вот как раз предыдущая шайба. Ну, вот нам объявляют, что Эдгар Сиксна... Ну да, действительно, бросок был его, и там так как несколько курьезная шайба получилась. Ну что, продолжаем. Продолжаем мы смотреть за этим увлекательным поединком. Ну вот уже к этому моменту 5 заброшенных шайб. Да, конечно, здесь нужно, ну не знаю, может быть, тайм-аут взять наставнику рудинской команды, как бы
привести. Ну, вот такие, смотрите, моменты. Ну как? Вот сейчас как шайба не оказалась в воротах. Юл Борисов бросал уже в пустые ворота и попал в штангу. Ну, вот это вот, как, знаете, есть такая поговорка. Что такое не везет и как с этим бороться? Ну, вот, наверное, на этот вопрос нужно отвечать Сергею Викторовичу. Потому что, ну, действительно, все получается Орлана, и пока ничего не получается у Горняка. Вот, к сожалению, вот сейчас исход такой, что уже 5 шайб. Три из них это события второго периода. Где там шайба? Что там случилось? А, ну вот здесь где-то под воротами оказалось. Ну что, 5 минут еще играть. 5 минут еще играть до завершения второго периода. Уж больно хорош Орлан. Вот просто рьяно они начали, и не сбавляя темп, на кураже, можно так уже сказать, потому что действительно вот это видно, что ребята поймали кураж и в многих ситуациях просто так очень так легко играют. Посмотрим брасывание. Но все-таки Шишов уступает на точке. Чапров оказывается победителем в этой дуэли. Но здесь не дадут. Здесь прижимает шайбу Нурек. Чапров там готов был бежать вперед, но сильная была передача. Ну и вот сейчас вот в правом кругу вбрасывания шайбу ведут в игру. Чапров на точке. Ну, долго не удается никому шайбой завладеть, но все-таки Орлан выходит победителем. И классный наброс. Шайба за воротами. Нужно выводить ее из своей зоны Горняку. Проброса не будет пока за длинный арбитр. Там было касание. И Орлан выводит шайбу из своей зоны. Павленко успеет? Нет. Ну, успевает добежать до синей линии, но все-таки борьбу за шайбу уступает. Степаненко. Дальше. Павленко. Буяльский. Перевод шайбы на противоположный фланг. Здесь Степаненко. Пас на Сиксну. И мощно Эдгар заряжает. Здесь Нурек выручает. Ну, а тут нужно, да. Тут все правильно делает Владислав. Шайба прижимает и ставит игру на паузу. В хорошем настроении прибывают болельщики. Ну, конечно, им нравится то, что любимая команда выигрывает. А кому это может не нравиться? Ну, есть еще время. Есть еще время. Не унывать, Горняк и болельщики. Знаю, не понаслышке знаю, как активны болельщики Рудного, как они любят и переживают за свою команду, как умеют болеть на своих трибунах. Поэтому большой привет славному городу Рудный. Сезон длинный, сезон еще только-только начинается, и все самое интересное будет дальше и дальше. В апреле месяце только будем подводить итоги. Но пока все на начальном этапе. Еще меньше 4 минут еще остается играть. Сиксна переводит шайбу на левый фланг. Здесь получает передачу Ляпунов. Ну и борьба пока в углу. Кто же там выйдет победителем? Долго шайбу никто не может выцарапать. Но вот, наконец-то шайба вышла. Сиксна. Ну вот, сам решил бросить Эдгарс. И хорошим броском обладает этот защитник. Настоящий капитан, лидер Орлана. Сиксна. Катков. Не дает шайбе уйти дальше центра площадки. А вынужден двигаться назад. Ну и вот тут даже и Преснов. Вот просто
здорово разобрался. Аксентьюк! Сейчас чуть выше шлайба прошла. И вот мог и хитрик сейчас оформить Евгений. Буйван сейчас ошибается. Не смог шайбу оставить в зоне. Через лицевой борт шайба переходит на правый фланг. Волков. Ну, видел он Буйвана, но не прошла передача. Зашли в зону Горняк. А будет ли продолжение? Нет, продолжения не будет, потому что тут уже Орлан перехватывает шайбу. Буйван. Здорово, здорово сейчас Катков бросал. И справляется с этим броском Ахметов. На левом фланге атака. И хорошо бросал Железнов. Там кого-то из защитников попадает. И вылетает шайба за пределы. Полторы минуты. Полторы минуты остается нам еще наблюдать за игрой во втором периоде. Посмотрим вбрасывание. Гринс против Куршука. На точке сейчас нет. Куршук не на точке. Юл Борисов встает на вбрасывание. Заброс шайбы. Ну, здесь, да. Через оградительное стекло там в сетку попала шайба. Поэтому остановлена встреча. Ну, еще одно вбрасывание посмотрим в той же точке. Ну, и те же участники. Ну, сейчас Гренц на точку встает. Дюкарев в отборе здорово сыграл. И сейчас передачу нужно было отдавать. Ханжин. Ну, увидел там на правом фланге партнер находился. Железнов падает. Минута ровно остается. И с левого фланга организовывает атаку Орлан. Гринс там отдавал передачу. Куршук. И Юл Борисов оставляет. Ну, здесь рикошет. До ворот шайба так и не дошла. Юл Борисов. Галимов. Хорошо бросал с разворота, но там в клюшку попал и шайба верхом полетела. Но попытка была хороша. Вот такие редкие моменты. И вот если предоставляется возможность, то Горняк всегда старается бросить. Да, конечно, задумчивые лица у наставников Горняка. Есть о чем задуматься. Действительно, что-то нужно предпринимать, что-то нужно, возможно, менять. Но вот сейчас перерыв очень нужен для наставников рудинской команды. Для того, чтобы привести в чувство ребят. Да, вот где-то успокоить, даже не привести в чувство. Да, и вот именно успокоить, забыть про табло, какие там цифры. И на третий период выйти уже с другим настроением. Аксентьюк на левом фланге. На Сиксну проходит передача. Перевод на правый фланг. И хороший наброс. Ахметов здорово действует. Ну и вот сейчас дважды побеспокоили Арсения Ахметова. И в обоих случаях он справляется. Ну, все, всем у нас времени мало остается. Меньше 5 секунд и прозвучит сирена. Посмотрим сейчас сбрасывание. Шишов на точке против Чапарова. Ну и все. Сейчас уже сирена прозвучит. Так и есть. Ну вот и все. Завершен у нас второй период. И в три шайбы мы в нем увидели. Много борьбы, много силовых приемов. И вот, ну,
Три заброшенные шайбы, ну, наверное, за период это можно сказать, что приличное количество. Но вот то, что мы увидели, это действительно хороший матч. Да, он развивается в пользу Орлана. Две шайбы в первом периоде, обе в авторстве Евгения Аксентьюка. Но в третьем периоде три у нас шайбы мы посмотрели. Иван Курдин, затем Владислав Дюкарев и Эдгард Сиксна, капитан команды, забрасывает пятую шайбу. Таким образом, 5-0. А команда отправляется в раздевалку. Ну и у нас тоже с вами есть возможность перевести дух, отдохнуть и вернуться уже к началу третьего периода. Так что не уходите далеко. Безусловно, дальше будет интересней. Спорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport.
Инспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборн, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на Инспорт. Сонымен, құрметті жанкүйерлер, мінекей ойынның үшінші кезеңіне де келіп жеттік. Ал сіздердің назарларыңызда екінші кезеңнің статистикасы, яғни сандар, қақпаға соққы бағыттау бойынша бірінші кезеңдегі емес айырмашылық бар. Онда 8, екеуінің арасында тепе-теңдік сәлде болсын орнаған Арлан командасының пайдасына бірақ соққы жасау. Шайбаға талас кезінде 14-9, бұл жерде де алаң иелері, яғни көкшетаулықтардың үстемдігі басым, және көкшетаулықтар Арлан командасы қарсылас бір ойынша кем ойнап жатқан кезде соны нәтижелі пайдаланған, сол 5-4 форматында бір гол салған. Ал ойын тәртіп бұзылуға келетін болса, яғни екі командада 2-2 минутқа бір ойыншыға кем ойнаған екен. Жалпы статистикаға қарасақ, бірдей тең, екі команда тең ойын көрсеткені көрініп тұр. Екінші кезеңде ал голдар жағына қарайтын болсақ, онда айырмашылық бар. Екінші кезеңде Арлан бірінші кезеңге қарағанда көп гол салып тастады ғой. 5-0 өте айқын басымдықпен қазір алда келе жатыр. 3 гол салды екінші кезеңде. Бірінші кезеңде Евгений Аксентьюктің 2 гол мен дубльдің арқасында 2-0 есебімен аяқтаған болатын. Ал екінші кезең басталғаннан Иван Гордин салды, Владислав Дюкарев салды, және Эдгар Сексна команда капитаны гол салған болатын. Осылайша 5-0. Қазір енді Арлан командасы ешбір қиындықсыз қарсыласты тас талқан етіп жеңуде. Бұл әрине рудныйлықтар бұндай болып жеңілуге лайықты емес еді. Жақсы ойын көрсетіп жатыр.
бір әлсіз ойнап жатыр деуге келмейді. 5-0 ойнайтынды оны жаңа екінші кезеңнің статистикасынан да көрген боларсыздар. Дегенмен кім мүмкіндігін пайдаланады, кім сәтті пайдаланады, сол жеңіске жететіні белгілі. Қазір қақпаның артында ойын басталып кетті. Шайбаға талас Владислав Дюкерев шайбаны алға қарай шығарып үлгеруге тырысқан, яғни қарсылас қақпасының артынан айналдырып бас беруге, бірақ дегенмен әзірге ондай мүмкіндік болмады. Арлан командасында құрам өзгеріп жатыр. Иә, қазір мұзғыттың ойыншылар шығып жатқан көріп отырмыз. Және достар, тағы бір қарсы ойында, екінші ойында осы ойынмен бірге өтіп жатқан 3-1 есебімен, яғни 1-3 есебімен Номад қонақта Сарыарқаны жеңіп жатқанды айта кетейік. Қазір мінекей кезекте шабуыл рудныйлықтардың. Әлі де болсын, қазір бір команда басымдықты ала алмай жатыр. Ойын басталғанына бір минут уақыт болды. Бірақ дегенмен бір команданы қазір үшінші кезеңді жойқын бастады деп айтуға келмейді. Я түсінікті, үшінші кезең енді ғана басталды. Сондықтан қазір көбіне Горняк шабуылға шығатын жар, өткен шешуші сәт барын салады. Ал Арлан болса, Арлан өз кезегінде қарымта шабуылда асықпай, аптықпай осындай бір шабуылдардың арқасында гол салуға тырысады. Шайбамен Эдуард Михайлов болған, артқа қарай пас қалдырды. Я қазір екінші кезең өте бір тәртіпті ойнаған ойын болды. Екі команда да ойын тәртібін өте көп бұзған жоқ. 2-2 минуттан ғана жазыланды. Сол қарсыластың бір ойыншысы жоқ кезде, яғни Сергей Лазер жоқ кезде, Эдгар Сексна гол салып алған болатын. Мысалы, бірінші кезеңде 4-2 болған. Яғни Горняк 2 мәрте бір ойыншыға кем ойнауға мәжбүр болған. Жалпы енді бүгінгі ойында 2 кезеңге қарап отырып, осыған дейін болған ойыншылар өте тәртіпті ойнап жатыр деп айтуға болады. Қараңыздаршы, бір-біріне ондай қатты бір қақтығысып, тістесіп ойнап жатқан жоқ. Сабырлықпен жүйелі ойнауға тырысып жатыр екі команда да. Енді қазір екінші кезеңнің үзілісі кезінде Сергей Невстроев өзінің шәкірттеріне біраз сабақ жүргізген шығар. Мінекей қақпаның жанында тағы да тамаша мүмкіндік, бірақ Дмитрий Силютин өз мүмкіндігін пайдалана алмады. Арсений Ахметов те бүгін өте керемет ойнауда. Арсений Ахметов бүгін бір жұмыссыз тұр, қақпасына көп шабуыл болып жатыр деп бір айтуға келмейді. Өз кезегінде Арсений Ахметов өте тамаша қорғанды, сәттерді алып шықты қақпадан. Қазір тағы да Горняктың шабуылы. Қазір Сергей Невстроевтің шәкірттеріне шабуылға шығуға мүмкіндік беріп тұр. Осындай бір сәттерде голға айналдырса, соққы жасаса Александр Ханжин кішкене созып қалған сияқты, соққы жасау уақытын шайбаны өзінде ұзақ ұстап қалған сияқты, бірден мүмкін ортаға қарай енген бойдан соққы жасау керек пе еді, кім білсін. Жаңағы бір сәтте тамаша мүмкіндік болған, бірақ қорғаушылар ондай бір соққы жасауға ұзақ уақыт ойландыруға мүмкіндік бермейді. Оның үстіне көкшетаулық Арланның қорғанысын ойнап жатқаннан кейін, оларға қарсы ойнап жатқаннан кейін жылдам шешім қабылдау керек жаңағындай бір сәттерде. Александр Ханжинде бұланша қарап тұрсаң, 30-ға келген тәжірибелі хоккейші ғой, өте тәжірибесі мол. Сондықтан Александр Ханжин жаңағы сәтте кішкене ойланып қалғаны біз түсінбейтін жайт болды. Горняк қонақтар шайбамен қорғанысқа қайтарып берді. Ертеңде осы екі команданың ойыны сағат кешкі 7-те осы Бурабай аренада өтетін. Тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейін, бізді YouTube каналымыздан көріп отырған көрермендерімізге 289 көрермен қарап отыр екен. Құрметті жанкүйерлер, егер уақыттарыңыз болса жұмыстан кейін
келіп, осы Бурабай аренада команда қолда көрсетсеңіздер, қараңыздаршы, өте керемет атмосфера ғой. Алыстан қақпаға шайбаны бақыттаған, бірақ қорғаушы бар, және қақпада Владислав Нурек бар, әйтеуір шайбаның қақпаға 6-шы голдың еніп кетуіне мүмкіндік бермеді. Тағы да кезекті шабуыл сәтсіз аяқталды. Енді асықпай, атықпай, қорғаныстан бастау керек кезекті шабуылды Иван Степаненко. Қазір ойыншылар ауысып алды. Арлан командасында тың ойыншылар шықты. Алғарай өзі ұмтылып көріп жатыр. Иван Кордин. Бұған дейін бір мәрте көзге түскен болатын Иван. Қазір шайбамен Арлан командасы. Көкшілақтың бойына қарай айналып қайтып келді. Және шайбаға қарай асырылған пас Дмитрий Преснов. Бірақ шайба қақпаға кіре қойын деп тұрған жоқ. Владислав Нурек те айғарап жұлдызданып тұрған жоқ. Барынша қақпасын тиянақты қорғауға тырысып жатыр. Саусығынан сақ деп айтуға болады. Арсен Ахметов пен Владислав Нуректі бүгінгі ойында қорғаныс қарай шайбаны қайтарып беруге болады жоқ. Алға қарай асырды. Алда Дмитрий Гренц бар. Гренц. Қазір басты жеткізіп бере алмады. Оған көмекке Захар Пархоменко де келіп үлгерген. Бүгін Пархоменконы көрмедік. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Одинэксбет – спонсор спортивных эмоций. Одинэксбет – официальный партнер Пролига С. Продолжаем смотреть за матчем между Орланом и Горняком. Ну и вбрасывание состоялось. И сейчас разыгрывает шайбу Орлан. Пока нет броска. Михайлов, Дюкарев. А выталкивают там его из зоны. Так жестко в своей зоне играет Горняк. Гренц поднимает на синюю. Здесь принимает Пархоменко. А ну, шайбу потеряли. Шайбу потеряли. Заходит шайба в зону. Там Дюкарев отдавал передачу через лицевую. Сиксна на Степаненко. Степаненко наброс. И тут такое подправление такое было. И так в сторону ворот полетело. Но выше ушла шайба. Выбрасывание сейчас мы посмотрим у ворот Владислава Нурека. Ну вот 5 шайб. 5 шайб уже в этом поединке мы с вами посмотрели. Орлан сегодня хорош. Орлан на кураже. И что не шайба, то красавица. Конечно, здесь не отнять, не прибавить, да? Аксентюк. Ну, этот парень заряжен. Этот парень готов пойти дальше. Ему двух мало. Ну вот, 11 номер. Евгений Аксентюк. Автор дубля в сегодняшнем матче. Лихотников на точке против Семочкина. Вывели шайбу из своей зоны Горняк. Ну, точнее, выбросили, но путем проброса звучит свисток. И еще одно вбрасывание состоится. Но теперь уже в правом кругу вбрасывания посмотрим мы. Будет шайба введена в игру. Лихотников встает.
Но, впрочем, те же участники. Но здесь пока непонятно, где там шайба, где-то под Семочкиным. Он, видимо, сидит на ней. Да, вот, под ним шайба оказалась. Но бывает и такое. Много у нас остановок. Но сейчас еще одно выбрасывание посмотрим. Итак, выбрасывание. Ергале, но вот 5 заброшенных шайб. Третий период пока у нас остается без... без голевых моментов. И удастся ли Горняку, да, вот сейчас мы будем говорить о шайбе престижа в данном случае, потому что, ну, при сухом счете уходить не очень-то приятно, но твое мнение на этот счет? Да, Горняк үшін өте қиын ойын. Енді биылғы жылы, бағана енді басында да айттым ғой, Арлан командасы биылғы жылы чемпиондыққа таласатын команда. Бұл командаға тіпті 2-3 орын алудың өзі биылғы маусымда құлдырау деп есептеледі. Сондықтан бұл команда тек қана чемпион болуға лайықты. Енді көреміз, трансфер кезінде бір ойыншылар ауысып жатпаса, жалпысында Арлан биылғыға тек қана чемпион болмаса, одан басқа бұларға тапсырма жоқ. Чемпион болу тапсырылған. Ал Горняк өз кезегінде бұл өте жақсы ойындар өткізіп жүр. Айттым ғой, құлагерді жеңіп алғанын. Екі ойының екеуінде де қонақта жеңіп алған болатын. Бірақ дегенмен Горняктың құрамы, құрамының қосалық құрамдағы ойыншыларында деңгейі Арланмен салыстырғанда, жігіттер Горняк командасының жанкүйерлері ренжімес. Бұл шындық, енді өте бір салыстыруға келмейді, өйткені Арлан биыл жақсы жасақталып алған. Дегенмен Горнякты мен өзім ойлаймын, енді алғашқы алдағы орындарға жайғасқан командалардың қатарында көремін деп. Горняк осы биылғы жылға кубокта да өте керемет көзге түскен болатын. Үшінші орынға жайғасты Б тобында, осылайша кішкене ғана жетпей қалған еді. Өз кезегінде қарсылық күтпен. Бірақ дегенмен бұл команданың бір қауіпті жері ешкім ештеңе күтпейді. Бірақ барлығы білет бұл команданың өте бір болмайтын жерден, қауіпті жерден ұпай алып кететін. Мысалы, ең алғашқы ойынын олар Арланға қарсы өткізді. Осы Бурабай аренада өткізген болады. 4-3 есебімен жеңілді. Одан кейін Хумомен кездесті. 1-0 есебімен жеңілді. Мысалы қараңыздар, екі ойын жеңілді. Бірақ екеуінде де тек қана бір гол айырмашылығында ғана жеңілген болатын. Ертісті 5-3 есебімен жеңді. Сарыарқаны 4-3 есебімен Булитта жеңді. Екі жеңіліс өте керемет көрсеткіш болған еді. Қазір мінекей қараңыздар, кезекті Горняктың шабуылы Александр Ханжин, бірақ Ахметов өте тамаша, бұл керемет ойын өткізуде. Шайбаға талас тағы да Лихотников. Таласуға келген, бірақ дегенмен Горняк командасының жеңіске жеткен көрудіміз осы бір шайбаға талас кезінде артқа қарай бас беруге болады Александр Кушук. Бірақ Александр бас беру кезінде қателескен көрудіміз. Әлі де болсын, шайбамен Горняк командасы
назарларыңызды Александр Ханжин. Мінекі қараңыздар. Бурабай аренада Көкшетаудың сұлу да сылғын қыздары арулары керемет қолдау көрсетуде Арлан командасына. Ал Дмитрий Катаев болса әлі де болсын қабағынан қаш жауып тұр. Көңілі толмайды. Есеп 5-0 болса да бұл бас бапкер қанағаттанбайды. Ол ешбір мінсіз, ешбір қателіксіз шабуылды да қорғансыз да ойнаған қалайды командасының. Ганяк командасының қақпасының жанында. Қауіпті аймағында өте сақ болу керек қорғансыздағы жігіттерге. Өйткені келесі қолды енді мен Ганяк қажақтасқан бес, бірақ осы рудныйлық жігіттерден көргім келеді. Ең болмағанда бір жұбаныш қолын салу керек бұл командаға. Қақпаға алыстан соққы. Керемет бас қалдырып кеткен Александр, бірақ дегенмен соққы жасау кезінде шайбаны Ахметовтың қағып алғанын көріп отырсыздар. Кезекті бір мәрте шайбаны ойынға қосатын болады. Шайбаға талас Ахметовтың қақпасының жанында. Үшінші кезеңнің де бел ортасына келіп жеттік. Алғашқы 10 минут уақыты өтті. Әзірге үшінші кезеңде гол көре қоймадық. Сол алғашқы екі кезеңде салынған 5 голдың 5 шайбаның арқасында әзірге 5-0 болып қана тұр. Енді Ганяк жұбаныш голын салама деген сұрақ бүгінгі ойында. Бірақ қайда? Бұндай шабуылды бұлай салғырт ойнай берсе, жаңында бір сәттері пайдаланбаса, онда қиындау. Мүмкіндік бар енді. Бір Арлан командасы тас қамал қорғаныс тастады деуге келмейді. Бағанағы бірінші кезеңде бір екі мүмкіндігі болды Ганяктың. Одан кейін екінші кезеңде де бірнеше соққылар жасап көрген болатын. Бірақ сол бір сәттерде төрешіні қақ құлатты ғой мына жерде. Қазір ойынды тоқтатпаса болмайды. Екі команданың екі ойыншысы екі жақтан келіп төрешке соқты. Қазір ойынды жалғастыра алатын шығар. Қазір ойын жалғасады. Ганякты әлі гол салатын қуып жететін мүмкіндік бар. Енді математикалық тұрғыда. Бірақ өте қиын қазір Сергей Невстроевтің шәкірттеріне. Арлан нағыз бабында тұр қазір. Енді есеп айырмашылығын қысқартса, соның өзі нұр үстіне нұр болар еді қазір рудныйлықтарға. Шайбан алғарай асырды. Мінекі тамаша ашылған сәт, бірақ Анатолий Шишов. Шишов шабуылды соңына дейін апара алмады. Орта қарай асырылған пас. Тағы да қорғаныстан өте алмай қалды. Жағаға соққан толқынша қазір Ганяк командасының шабуылы леп-лемен алғарай ұмтылады. Бірақ деген мен осы Ахметов күзеткен қақпаға кейбір сәттерде соққы жасап үлгермейді жатыр. Қайтадан кейін қарай қайтуға мәжбүр болып тұр. Қазір бір ойыншының мұзда жатқанын көріп отырмыз. Арлан командасының 5-4 форматында қорғануға мәжбүр. Бірақ қазір төреші ойынды тоқтатады. Кім бұл жерде? Захар Пархоменко болу керек. Кіммен соғысып қалды? Қай жерде соғысып қалды? Қайда құлап қалды? Қазір команданың дәрігерге көмек көрсетуде. Ал осы бір сәтте команданың ойыншылары
ақылдасып алуға уақыт бар. Алдынан өте жойқын күтіп алған екен Гарняк командасының ойыншысы. Сондықтан Захар Пархоменкеге өте қиынға соққан екен осы бір сәтте. Бірақ ойынды жалғастырылатын шығар. Айтарлықтай бір жарақат алып қалды деуге келмейді. Лихотников назарларыңызда. Артем Лихотников. Былтырғы жылғы капитан деп айтқан болатын. Биыл капитандықты Эдгарс Секснаға берген екен. Бірақ Артем Лихотниктің лидерлік қасиеті оның бойынан кетіп қалаға қойған жоқ. Әлі де болсын сол Арлан командасының сапында команданы өрге сүйреп жүр. Қорғанысқа қарай қайтарып беруге болады Данила Карабайн. Артта Артем Лихотник жүрген, бірақ дегенмен шайбан жеткізіп бере алмады. Қазір қақпашы ауысама әлде Арлан командасы 6 ойыншымен 6 кешіме ойнайма. Қазір қақпашына алып тұстап 6-1-де ойыншы жүр. Бұл Дмитрий Катаевтың қандай шешімі? Өте таңғаларлық. Мүмкін енді осындай бір ойын жүйесін сынап көргісі келген шығар. Есеп 5-0 қайтет. Тәуекелге барып бір-екі тактикалық тұрғыдан тексеріп көруге болады. Тактиканы тәжірибе жасап көруге болады. Сондықтан қазір Ахметовті алып тастап орында шабуылшы шығарып жатқан Дмитрий Катаевті түсінуге болады Владимир Ильичті. Қарсыласқа өте дөрек ойнаған үшін Александр Симочкин ба? Кім болды бұл жерде қуылып кеткен? Көрекші. Қазір режиссерлар бізге бір ұсынып жіберсе, Александр ғой деп қуылған. Шайбаға талас. Бергі борттың жанында Лихотников артқа қарай қайтарып берді. Оның жанында қыспа қалып Александр Ханжин жүр. 2 минут бойы 5-4 форматында ойын тамашалайтын боламыз. Гарняк бір ойыншыға кем ойнайды. Бұл әрине өте қиын жағдай. Онсызда 5-0 есебімен ұтылып жатқанда қазір бір ойыншыны алып тастап ойнау ол әрине қиынның қиыны. Бірақ қиыннан қиыстырар деп айтуға болады енді Рудный командасының ойыншыларын. Қазір мүмкін қиыннан қиыстырып та жатар. Мүмкін жұбаныш қолын салар. Жаңағыдай бір Ахметовтің қақпадан шығып кеткен сәтінде бос қақпана тура көздеуге болады. Тағы да әлі де болсын шайбамен қазір Арлан командасы толықтай жүйелі шабуыл жасауға тырысып жатыр. Алыстан шірене тартқан соққа. Қандай керемет. Иван Степаненко болу керек бұл жерде соққы жасаған. Степаненконың соққысы жата жастана қорғанған Гарняктың қорғанысы қазір қақпаға гол бола қоймады. Ал жанкүйерлер болса 6-шы шайбаны сұрауда, яғни Арлан командасынан әлі де болсын гол сұрап жатыр. Бергі борттың жанында бұл жерде Владислав Дюкерев бар. Владислав арғы борттың жанына қарай асырылған пас және қақпаның жанында өте керемет шабуыл дегенмен Уялскийдің соққысы қақпаға дарымады. Яғни 6-шы гол әзірше болмайды деген сөз. Жанкүйерлер болса дән риза бұл жеңіске. Бұл енді Арланның алғашқы ойыны деп айттым ғой биылғы маусымдағы. Гарняктың үшінші ойыны болса Арланның көкшетаулықтардың алғашқы ойыны. Ал алғашқы ойында 5-0-мен бастау бұл әрине осы Бурабай аренадағы жанкүйерлер болсын, YouTube каналдағы жанкүйерлер болсын, InSport телеарнасындағы жанкүйерлер болсын барлығының қуанышы
барлығының көңілкейін көтеріп зат деген ойдам. Алғашқы ойды 5-0-мен бастау, бұл әрине жігіттерге қосымша сенімділік, қосымша мотивация беріп те қалатын шығар. Тағы да қазір Арлан командасы кезекті бір шабуылы қақпаға соққы. Я, қазір Владислав Нурек те қарап қалмайды. Я, Нурек бұл жолы алып шықты қақпасын. Өте жойқын соққы болған. Кирилл Басов болады бұл жерде соққы жасаған. Есеп 5-0. Я, Дмитрий, сөз кезегі өзіңізде. Да, 4 минуты. 4 минуты остается до завершения третьего периода. Но пока вот в нем мы заброшенных шайб-то не увидели. Много чего мы увидели, много бросков. И надо признать, что Горняк не сдается. Горняк играет до конца. Потому что, ну, видно по характеру, что идут на силовые приемы, идут в борьбу и рук не опускают. И, в общем, это очень похоже. Это очень похоже на ту команду, которую я знаю. Как еще раз повторю, что Горняк команда с таким хорошим характером, железным характером. И ребята всегда играют до финальной сирены. А по-другому и быть не должно. Ничего страшного не происходит. Сезон длинный. Для Орлана это первый матч, напоминаю. Для Горняка это уже третий матч в сезоне. Ну вот Орлан так вот решили начать сезон при своих болельщиках. Сегодня отшлаг. Сегодня полные трибуны. Приятно всегда наблюдать, когда болельщики приходят вот в таком количестве и оказывают вот такую вот поддержку своему любимому клубу. Вот. Так что за это отдельное спасибо и респект болельщикам Кокшетау. Выходит шайба из зоны. Ибраев отдает передачу Сиксни. Карабайн. Ну, вынужденно дает пас назад. Но нужно двигаться вперед. Здесь на правом фланге Чапаров заводил шайбу в зону. Буяльский подключался. Выходит шайба из зоны и... Один в один выход, но не точный бросок. Да, хороший замах и бросок получился, но он очень неточным оказался. И Чапаров поборолся. Ну, здесь и в борьбе против Селютина вышел победителем. Он выбрасывает шайбу из своей зоны Горняк. Басов дает пас. Железнов, Басов. Снова Железнов. Набрасывал под синюю линию здесь Волков. Катков принимает шайбу. Дальше ее на левый фланг. И можно отсюда попробовать бросить. Нет, нет, не дали. Не дали Кротову ни единого шанса. Ну и вот уже объявление. Последние две минуты стартовали третьего периода. Ну и если шайб не будет заброшена, значит мы увидим, что третий период протекает в равной борьбе. Но во всяком случае по счету. Да, потому что в первом периоде две, во втором три. И вот пока третий период можно вот так вот локально занести в актив команде Сергея Невстроева, то, что выстояли, потому что уж больно хорош Орлан в этом поединке. Действительно, много атак, много бросков. И вот самым серьезным образом команда из Кокшетау подошла вот к такому вот началу регулярного чемпионата. Атака Горняка. Наброс, и где там шайба? Ахметов закрывает ближний угол. А там Ханжин поборолся. Михайлов дальше пропихивал шайбу. И подправление какое. Как сейчас Катов близок был к успеху. Илборисов получает обратную передачу. Бросал по воротам. Но здесь много народу находилось на пути исследования шайбы. Ибраев там в чужой зоне.
Сиксна. Лихотников обшибается в передаче. А вот тут может получиться атака. Нет, не получится атака. А, сносят с ног там Аксентьюка. Идет игра на отложенном штрафе, но, наверное, уже и ничего не произойдет. И, потому что уже 5 секунд буквально остается. Ворота Орлана пусты. И все. Ну что, 5-0. 5-0. Поздравляем Орлан с этой победой. С таким удачным и шикарным дебютом. Ну, дебютом имеется в виду, что хоккейного сезона. Дебют хоккейного сезона 23-24. И вот только сегодня, прямо сегодня, прямо сейчас сезон только стартовал. И вот этот матч стал таким ярким событием сегодняшнего дня. Я думаю, что болельщики, которые пришли сюда, и болельщики, которые смотрели нашу трансляцию, остались довольны. Ну, может быть, за исключением Горняка, но, ребят, болельщики Рудного, не унывать. Победы всегда чередуются так с поражениями. Так что, ну, вот сегодня Орлан был лучше, Орлан был результативнее. Итак, Александр Куршук получает приз лучшего игрока матча. И Арсений Ахметов, ну, заслуженно абсолютно. Сегодня у него сухарь. Уходит он без пропущенных шайб. И абсолютно заслуженно получает награду лучшего игрока матча в составе Кокшетауского клуба. Так что поздравляем команду «Орлан». Поздравляем Арсения вот с этим специальным призом. Так что сегодня был яркий вечер для «Орлана» и для болельщиков Кокшетауской команды. И поздравляем вот с этим событием. Завтра, друзья, завтра ждем мы вас всех здесь в это же время в 19:00 начало второго матча, второй встречи между Горняком и Орланом. Это уже будет совсем другая история, и я думаю, что правильные выводы сделают команды и одна, и другая, и выйдут с хорошим настроем, и мы увидим битву настоящую, потому что в играх между этими командами двумя, между Горняком и Орланом, всегда битвы. Всегда непримиримая борьба. Борьба идет на льду. И вот когда матч заканчивается, мы смотрим всегда рукопожатие. Ребята прекрасно знают друг друга. Многие дружат в жизни. И соперники, они только на льду. Когда игра заканчивается, все. На этом все. И они уже снова друзья, снова товарищи, снова братья. Так что еще раз поздравляем. Ну вот, рукопожатие и объятия. Ну и Орлан, конечно, благодарит своих болельщиков за то, что они сегодня пришли. За то, что их сегодня было много. За то, что они были активны. Болельщики, браво, браво. Я вижу, как они скандируют. И если есть возможность с пятой камеры показать наши трибуны, то вообще будет шикарно. И мы увидим с вами все, что происходит на трибунах. Ну что, вот такая вот, благодарность от Орлана. Так, ну и тут небольшая шутка у нас. Эдгар Сиксна, как же без него, капитан. Браво, Эдгарс, красавец. Вот он, сомбреро на голове. Ну что-то сейчас будет. Так, давайте посмотрим. Тихо, тихо, он показывает. Все, тишина. Смотрим, смотрим. Вот такая вот трогательная картина. Сейчас что-то будет, ждем, ждем. Это только вступление. Кто-нибудь умеет так на клюшке играть? А Эдгарс умеет. Это капитан, он умеет все. Вот так вот, а! Болельщика как шутал, ликую!
И жалейте всех, кто не пришел сегодня сюда, в Бурабай, арену Дворца спорта. Вы пропустили такое шоу. Палец вверх, болельщики молодцы. Команда, браво, браво, Орлан. Браво болельщикам. Спасибо всем за внимание. И вот так заканчивается наш сегодняшний вечер. Ну и с детками, конечно, прокатиться. Как же без этого? Молодцы болельщики, браво. Хороший вечер у нас сегодня получился. Ну и все остались довольны, конечно, шикарными эмоциями уходят. Так, ну и у нас готовится интервью. И я уж не знаю, там кого пригласит пресс-служба. А там Ирис должна там кого-то из игроков или, может быть, кого-то из тренеров пригласить к микрофону. Так что мы ждем, пока вот я в пресс-зоне не вижу никого. Но еще раз поздравляем Орлан с этой победой, с этой яркой победой. Счет 5-0 на табло. Сухой счет. Поздравляем Арсения Ахметова. Специальный приз он получил лучшего игрока матча. Болельщики довольны, болельщики счастливы. Я вижу, как они уходят с трибуны. Все, у всех улыбки на глазах. И это сегодня был хороший праздник. Тут и танцы. Ну и Эдгарс, конечно, благодарим его за вот такой вот подарок. За то, что он для зрителей делает, для болельщиков. А это болельщики... Самое главное, для чего, для кого играют команды, для кого они стараются. Так, ну, ждем мы интервью. Кто же там будет приглашен-то? Так, пока не вижу. Кто же у нас там, кого пригласят сейчас? Так, ну, пока я никого не вижу, наверное, если и будет интервью, тогда мы уже покажем его в записи. Ну что, друзья, давайте, наверное, посмотрим хайлайты и будем вспоминать все, что у нас было в этом матче, все, что было в этом поединке. Давайте вспоминать и смотреть. Итак, мы подводим итоги матча, который состоялся в Кокшетаве, в Дворце спорта Бурабай. В первом матче сезона регулярного чемпионата «Орлан» одерживает верх над командой из Рудного. И вот так у нас был открыт счет. Евгений Аксентьюк открывает счет в этой встрече. Дальше смотрим, как у нас развивались события. Вот так вот Кыринс отдавал передачу. И тот же Евгений Аксентьюк забрасывает шайбу номер 2. Принимает он поздравления от своих партнеров по звену. Дальше «Орлан» лишь наращивал темпы, много получалось, и на высоте был Арсений Ахметов. Он сегодня получил главный приз от болельщиков, ну и получил звание лучшего игрока матча. Но об этом по порядку все, и пока смотрим мы моменты второго периода, в нем было заброшено 3 шайбы, но обо всем по порядку. Смотрим, как у нас развивались события. Вот так у нас была заброшена шайба номер 3. Иван Куркин забрасывает шайбу и делает счет 3-0. Да, конечно, обескураживающее такое начало было. Это даже не начало, это середина второго периода. Дальше «Орлан» был уже не остановить. Ну и вот еще смотрим атака, точку которой поставил вот этот парень под 70-м номером, Владислав Дюкович. Шикарная шайба. Что не шайба, то красотища сегодня неземная. И вот «Орлан» настолько был сегодня на высоте, на кураже. И вот шайба на любой вкус и цвет. И, но это здесь неприятный момент был. Там повреждение получил игрок. Ну и не посмотрели, нам не показали еще одну шайбу. Вот этого парня, Эдгар Сиксна, он сегодня устроил шоу для своей команды. Порадовал болельщиков, порадовал команду. Сегодня болельщики просто в прекрасном настроении разошлись с трибун. Ну и смотрим цифры статистики по результатам всей встречи. 33 броска у «Орлана», 22 у «Горняка». По выигранным бросаниям также цифры говорят пользу кокшетавского клуба. 34-24. Одна из 5 заброшенных шайб – это все игра в большинстве «Орлана». Ну и штрафные минуты. Здесь больше удалялся «Горняк». 10 минут набрали они и 4 «Орлан». Вот такие итоги матча между «Орланом» и «Горняком». 5-0. Завтра ждем вторую встречу между этими командами.
Инспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китцбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport.